Мен де пенсияға шықтым. Дұрыс, дұрыс. Көп болды. Біраз басқа келіп жатыр. Арслан, сейчас ты в кадр попадешь. Шай әкелейін. О. Мама может не поймать зерна. Неге оқиын? Ко мне приехал однокурсник Арстан Мукатаев из Алматы. Приехал на Тенгиз. И вот у меня дома завтра утром улетает. Мы накрыли стол и сидим, разговариваем. Арстан, вот он. Он доволен. Оправдали ожиданий, кажется. Всего хорошего. Мына сен бізде солай Иә, болады. иә. Тойда 6-ға шақырады, 10-да тұрады ғой. Біз 4-те бас, 4 дегеніміз 6-да басталды. 6-да. 4-те шақырған тойға 6-да. Қайта ничего, 6. Содан мынау барам дегесін тек Малик бірден пәтер жетті. Кішкене демалсын деді ме. Соған барғаннан кейін не айттың енді, досыңа не айттың десем, Малик маған заказ барған жоқ, мен немен таксимен шығарып тастап, таксиге заказ берген ғой, 4 сағаттан кейін алып кел деп. Енді басталайын деп жатқан такси келіп тұрды да, кетіп қалдым. Содан кешеден бері қоймайды. Артынан сен іздеді міне. Іздегенде қандай, мен қайта келіп іздеп еді. Менде кілт болмай, үйдің кілті болмай қалып, бара алмай қалдым деп сөйлейді. Еще шығу да қиын болды. Мен адрес те білмеймін. Короче, проблем көп. Қалай барамын мына? Өзі келді да, ана мәселе шешілді ғой. Отыр, отыр. Иә. 34 жыл өтті ме? Ой, бір көп өзгеріс болып кеткен да. Бірақ мен басқа кісі ғой, бірден білдің бе? Конечно, көз жүзден танып тұрмын ғой. Бір тағы ана үйге, мына үйге барып жатқызған саған тағы кім еді досың саған? Бірге оқыдыңдар ма, кім? Кім? Бізге келді ғой бұрын. Анда жатты, біздің үйде болды. Кім? А, ол Әділхан, ол бір курс төмен. Бір курс төмен адам. Ол жұмыстас. Болмай және кім звонить етеді? Кім? Оқиды, бұған ұстауға болмайды. Айтуға да болмайды. Иә. Күнәкар. Ұстауға Енді да ал, болмайды. алған не мынадай. Иә, көріп Негізі отырмын, иә. құрмет үшін столға бір зат қой деп едім. Оған енді жаңағы Обстановка накаляется. Жоқ, жек көрсе әуре болмайды. Иә. Иә, тұра берсін бәрі, асықпаңыз. Бірдеңені алу керек еді енді құрмет. Жоқ, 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 құрмет үшін. нетпеңіз. Бірақ Бәрі жақсы, бәрі дәмді. Отырыңыз, иә, отырыңыз, әңгіме, әлі таң атқанша әңгіме айтамыз. Өз әңгімеңізді айтыңыз. Тек асықпашы. Махмуд, бізде современныймыз ғой, мынаның алсайшы, Махмуд, өзіңде дым жоқ. Мен де айтамын, анамызды Бүгін ұйықтап жатқанда алып тастаймын ананың бәрін. Намаз оқимын, намаз оқып жүрген маған сай берді деп. Оның Мен қолын ұстап тұрамын, ананың жерін бәрін алып тастау керек. Е, зорлық жаман, зорлық жаман. Зорлық Сен бұл. неме шалсың ба не? Молодойсың еще. 56-ға, Е. 58-ге келіп жатырмыз. Ана оны бітірген выпуск сенде нелерің бар ма? Әлгі әлі бір общий түскен. Бар ғой. Бітіргенде Сонда худощавый екен. басында не болады? Мынадай екен. Жүрек. Спичка. Қандай болады екен. Қазір сразу бір ана пополнел қазір. Да. Өйткені отырып тамақ ішеді ғой. Тамақ ішеді Жүгірту жатады, керек бұны. тамақ ішеді жатады. Тамақ ішіп алып жатады екен. Как это? Паразитический образ жизни ведет. Ішімді тойдырған сенің кесірің, сенің кесірің. Мен тамақ бере беремін, тамақ бере беремін. Біреу біреуді виноват қылып қояды, жаман екен бұл. Тамақ бере беремін, содан ана мама ішімді үлкейтіп сенің кесірің, сенің кесірің. Ішімменен көреді. Сен соны білмегенде мен ондай болмаған болар едім деп. Сондай ақ Тамақ бермей қойыңыз. Біраз аш ұстау керек біраз. Су ғана беріп. Тоқтап, баптап, баптап жүргенде. Сколько времени-то? На? Аман болып, осындай келгендерің. 9:30, ерте. Тамсым несілер болды. Открой. Өте жақсы. Вон, смотри, Арслан. Открывай бутылку, вон, бутылки. Тебе же нельзя. Это не водка, ты что же, это не алкоголь. Это Чё? сок, пепси, пепси-кола, асу там какой-то. Е, мынау арақ құйған. Дедім мен. Мынау не не арақ құйған? Мартини. Убери-ка на. Ёта. Шампан ғой. Шампан, там алкоголь жоқ ей. Е, сонда да, ну мына мына. Мүмкін пепси. Давай, маған отыруға болмайды даже, ана пайғамбар айтты мына. Кәне, Арақ- қайда жүр пайғамбар, шақыршы. Я, Арслан, это не касайся темы, это не надо. Давай, не надо, тоже сдержи, Хорошо. сдержи, сдерживай, сдерживай. Шай құйып әкелейін. Ена. Иә, ашпай ақ қояйық. Все мы совершаем грехи, кроме тех, кого Аллах удержал от этого, дейді. Ена. Да, друг друга надо сдерживать на. Қазір менің мамам тілек айтады. Тілек айтады. Давай, тілек айтасың ба? Айтшы. Ал, біріншіден қош келдің, айналайын балам. Қуаныштымын. Иә, баламның досы менің де балам ғой енді. Көрдім деп айтып отырсыңдар. Сендер де орта жасқа келіп қалыпсыңдар. Уже біреудің ері, азаматы, балдардың әкесі болып отырсыңдар. Қуаныштарыңның өмірлерің әрі алда. Дендеріңе саулық берсін. Бақытты өмір сүріңдер, балдарыңның Амин. қызығын көріңдер. Иә, жақсы. Айтқаныңыз. Достарың көп болсын. Жақсы дос бола біліңдер. Бармын деп бүгін жететін тамағым бар, маған дос керек. Қажет. Достарсыз бұл күнде күн көру мүмкін емес. Дұрыс айтасыз. Дос керек осындайда. Мына менің балам жақсы көреді екен. Соның қадірін біледі екенсің. Маған бірден соң сіздің билетіңізді көріп приглашение жасағанда тіпті өзіне есеп мен тек дос мама білесің бе, 5 жыл бірге жаттық, 5 жыл бірге бардық деп, мен бұл тойдан қалуым болмайды, мен өтпейді деген сияқты сөйтіп қуанды. Значит, енді жастың бір бірін куәгерсіңдер. Жаңағы алған келіннің бақытты болсын, сендердің алған Айтқаныңыз келсін. еңбектеріңді ақтай білсін. Жақсы, өздерің де дұрыс жақсы болып ұстай біліңдер. Сендерге қарап өсе бала, сендерге қарап өседі ғой. Сендерге тілейтін только жақсылық, ұзақ өмір, тыныштық. Заманымыз тыныш болсын, ауру сырқаудан аман болыңдар. Әлі көретін қызықтарың алда. Алла Айтқаныңыз саған келсін. саған сәтін келтірсін. Ал, қош келдің, айналайын. Ой, рахмет. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. Вот Арыстан с моей мамой. На. Ну это там малоградусно, не беспокойтесь. 7 градусов. Но все равно я сижу, не сижу с ними. Негізі әхал қою керек соны құрмет, бірақ ауыз құрмет енді намаз оқып отырғасын. Иә. Жоқ, болады осылай. Намазға, иә, енді бір көңіл құрмет сыйлау керек еді. Жоқ, осылар Бірақ не керек айттым, бәрі. Бәрі. напиток дей бердім, өзі түсінеді ғой деп. Бірақ енді оны алуға